Түркістан облысында әкімдік жанынан құрылған Түркістан әлеуметтік даму корпоративті қорына қаражат жинау жарияланады. Бұл қаржы індетке қарсы күресте халықтың әлеуметтік осал топтарына көмек көрсетуге, мұқтаж жандарға қорғаныс құралдары мен медициналық маскалар және антисептикалық құралдарды сатып алуға жұмсалады. Сондай-ақ азық-түлік пен қажетті заттарды алуға бағытталады. Ең алдымен соғыс ардагерлері, қарт адамдар, көпбалалы отбасылар, толық емес отбасылар, мүмкіндігі шектеулі адамдар көмек алады. Сонымен қатар осы қаражат есебінен балалар үйлері мен ауруханаларға көмек көрсетіледі. Айта кетейік, елбасы Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасына сәйкес елімізде коронавирус пандемиясымен күресу және алдын алу үшін мұқтаждарды қажетті заттармен қамтамасыз ету үшін «Біз біргеміз» акциясы басталған болатын. Осыған орай облыста 1,5 отбасыға көмек берілуде. Акцияға партия филиалдары, аудан, қала әкімдері, жас отандықтар, ерікті жастар және жомарт кәсіпкерлер мен мәслихат депутаттары белсенді атсалысып жатыр. Қамқорлық кеңесінің құрамына қосылып отырып, осы жұмысты біз бірге қолға алып отырмыз. Мұндағы мақсатымыз енді осы өңір бойынша барлық демеушілерге, кәсіпкерлерге, кәсіпорындарға үндеу жасау арқылы бастама көтеру және тиісті осы айтылған саладағы азаматтарға, жаңа отбасыларға көмекке мұқтаж отбасыларға қажетті осы азық-түлік және медициналық қажетті құрал-жабдықтарды қамту болып табылады.